Сәлеметсіздер мен құрметті білім алушылар, бүгінгі сабақтың тақырыбы кері тригонометрия функциялар, олардың қасиеттері мен графиктері. Құрамында арксинус, арккосинус, арктангенс, арккатангенс бар өрнектерді тенбе-тен түрлендіру. Бүгінгі сабақтың негізгі мақсаты кері тригонометрия функция ұғымы мен қасиеттері мен графиктері мен танысып, олардың мәндерін есептеуді және кері тригонометрия функцияларды өрнектерді ықшамдауды, тепе-теңдіктерді дәлелдеуде қолдануды үйрену. Синус, косинус, тангенс, катангенс негізгі тригонометрия функциялар. Енді осы функцияларын кері функцияларына тоқталайық. Y-тен синус X функциясына кері функция анықтайық. Бізде Y-тен синус X функциясы минус пи бөлінген 2-ден пи бөлінген 2-ге дейінгі аралығында анықталған бір сарында өспелі және өзінің барлық мәндерін минус 1-ден 1-ге дейінгі кесіндісінде қабылдайды. Демек, минус пи бөлінген 2-ден пи бөлінген 2-ге дейінгі аралығында Y-тен синус X функциясына кері функция бар. Y-тен синус X функциясына кері функцияны Y-тен арксинус X деп белгілейміз. Y-тен арксинус X функциясын графигін тұрғызайық. Бізде Y-тен синус X функциясын графигі кері функциясын графигіне Y-тен X түйіне қарағанда симметрия екенін ескеріп, Y-тен арксинус X функциясын графигін тұрғызайық. Енді Y-тен синус X функциясының негізгі қасиеттеріне тоқталайық. Функцияның анықталу облысы минус 1-ден 1-ге дейінгі кесіндісі, мәндер жиыны минус пи бөлінген 2-ден пи бөлінген 2-ге дейінгі кесіндісі, функция тақ, яғни арксинус минус X-тен минус арксинус X. Функция бір сарынды өспелі. Келесі тригонометриялық функция бізде Y-тен косинус X. Осы функцияға кері функция анықтайық. Y-тен косинус X функциясы бізде 0 мен пи аралығында анықталған бір сарында кемімелі және минус 1-ден 1-ге дейін барлық өзінің мәндерін қабылдайды. Демек, 0 мен пи кесіндісінде Y-тен косинус X функциясына кері функция бар. Y-тен косинус X функциясына кері функцияны Y-тен аркосинус X деп белгілейміз. Y-тен аркосинус X функциясын салайық. Бізде Y-тен косинус X функциясының графигі мен кері функциясының графигі Y-тен X түйіне қарағанда симметрия екенін ескеріп, Y-тен аркосинус X функциясының графигін салайық. Y-тен аркосинус X функциясының негізгі қасиеттері функцияның анықталу облысы минус 1-ден 1-ге дейінгі кесіндісі, мәндер жиыны 0 мен пи кесіндісі, функция тақты жұпты емес, функция бір сарынды кемімелі. Келесі тригонометриялық функция бізде Y-тен тангенс X функциясы. Осы функция үшін кері функциясын анықтайық. Бізде Y-тен тангенс X функциясы минус пи бөлінген 2-ден пи бөлінген 2-ге дейінгі аралығында анықталған. Осы аралықты бір сарында өспелі және минус шексіздіктен плюс шексіге дейін мәндер қабылдайды. Демек, минус пи бөлінген 2-ден пи бөлінген 2-ге кесіндісінде Y-тен тангенс X функция үшін кері функция бар. Y-тен тангенс X функциясына кері функцияны Y-тен катангенс X деп белгілейміз. Ал енді Y-тен катангенс X функциясын графигін тұрғызайық. Бізде Y-тен тангенс X функциясы Y-тен арк тангенс X функциясына Y-тен X өсіне қарағанда симметрия екенін ескеріп, Y-тен арк тангенс X функциясын графигін салайық. Y-тен арк тангенс X функциясын негізгі қасиеттеріне тоқталайық. Функцияны анықталу облысы барлық нақты сандар жиыны, мәндер жиыны минус пи бөлінген 2-ден пи бөлінген 2-ге
дейінгі интервалы функция так, яғни кез келген x үшін арк тангенс минус x-тен минус арк тангенс x функция бір сарында кемімелі. Келесі тригонометриялық функция бізде y-тен катангенс x, y-тен катангенс x 0 мен π аралығында анықталған және осы аралықта ол бір сарында кемімелі. Және минус шексіздіктен плюс шексіге дейін барлық мәндер қабылдайды. Демек, 0 мен π кесіндісінде y-тен катангенс функция үшін кері функция бар. Y-тен катангенс функциясының кері функциясын біз y-тен арк катангенс x деп белгілейміз. Y-тен арк катангенс x функциясын салу үшін бізде y-тен катангенс x функциясының графигі мен кері функциясының графигі y-тен x түсіне қарағанда симметрия екен ескеріп, y-тен катангенс y-тен арк катангенс x функциясының графигін салайық. Енді y-тен арк катангенс x функциясының негізгі қасиеттеріне тоқталайық. Y-тен арк катангенс x функциясының қасиеттері: функцияның анықталуы болса барлық нақты сандар жиыны, мәндер жиыны 0 мен π аралығы, функция тақты жұпты емес, функция бір сарынды кемімелі. Біз кері тригонометрия функция ұғымымен, қасиеттерімен, графиктерімен таныстық. Енді құрамында арксинус, арккосинус, арктангенс, аркатангенс бар өрнектері тенбеттен түрлендіруді үйренеміз. Арксинус және арккосинустың тригонометрия функцияларының мәндерін тапқанда мына мәліметтерді білу керек. Егер x-тің модулі кем немесе тен бірге болса, онда арксинус x артық немесе тен минус π бөлінген 2-ге, бірақ кем немесе тен π бөлінген 2-ге. Арккосинус x артық немесе тен 0-ге, бірақ кем немесе тен π-ге. Синус арксинус x тен x, косинус арккосинус x тен x. Минус π бөлінген 2-ден π бөлінген 2-ге дейін аралықта кез келген альфа бұрышы үшін арксинус синус альфа тен альфа тендігі орындалады. 0 мен π аралығында кез келген альфа бұрышы үшін арккосинус косинус альфа тендігі орындалады. Арксинус минус x тен минус арксинус x, арккосинус минус x тен π минус арккосинус x тендігі орындалады. Арксинус x плюс арккосинус x тен π бөлі 2. Осы қасиеттерді пайдаланып мысалдарды шығарайық. Бізде арксинус минус түбірасты 2 бөлі 2 мән есепте өрек. Ол үшін бізде арксинус тақ функция екен қолданып, минус тамбасын функцияны алдына шығарамыз. Яғни тен минус арксинус түбірасты 2 бөлі 2 тен минус π бөлі 4. Арккосинус минус түбірасты 2 бөлі 2 мән есепте үшін тепе-теңдікті қолдана отырып, бізде арккосинус минус түбірасты 2 бөлі 2 тен π минус арккосинус түбірасты 2 бөлі 2 тен π минус π бөлі 4 тен 3π бөлі 4. Арксинус синус минус π бөлі 6 тен минус π бөлі 6. Себебі минус π бөлі 6 тиісті минус π бөлі 2 мен π бөлі 2 аралыққа. Келесі тригонометрия функцияларының арктангенс және арккатангенс мәндерін тапқанда кез келген x үшін арктангенс x артық немесе тен минус π бөлінген 2-ге, кем немесе тен π бөлі 2-ге. Арккатангенс x артық немесе тен 0-ге, бірақ кем немесе тен π-ге. Тангенс арк катангенс x тен x, катангенс арк катангенс x тен x. Минус π бөлінген 2-ден π бөлінген 2-ге дейінгі аралықта кез келген альфа бұрышы үшін арк тангенс тангенс альфа тен альфа тендігі орындалады. Кез келген альфа бұрышы үшін 0 мен π аралығында арк
катангенс, катангенс, альфа-тендігі орындалады. Арктангенс минус х-тен минус арктангенс х, арккатангенс минус х-тен пи минус арккатангенс х-тендігі орындалады. Және арктангенс х қосу арккатангенс х-тен пи бөлі 2-ге. Осы қасеттерді пайдаланып, мына мысалдарды шығарайық. Бізге арктангенс минус түбірасты 3 бөлінген 3 мен есептеу керек. Ол үшін бізде арктангенс тақ функция болғандықтан біз минус таңбасын алдына шығарамыз. Тен минус арктангенс түбірасты 3 бөлі 3 тен минус пи бөлі 6. Арк катангенс минус түбірасты 3 мен есептеу үшін тепе-теңдікті қолдана отырып, ол бізде пи минус арк катангенс түбірасты 3-ке тен, пи минус 6-ға тен, ол тен 5 пи бөлі 6-ға. Арктангенс тангенс минус пи бөлі 6 есептеу үшін қасеттерді қолданған кезімізде ол бізде минус пи бөлінген 6-ға тен болады. Себебі минус пи бөлі 6, минус пи бөлінген 2-ден пи бөлінген 2 аралыққа тиісті. Назар аударғандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.